Қазақ теңін тапса тегін бер дейді. Мен өзім әйелімді мөлдірді, қалың малсыз алдым. Сіз қалың малға қарсысыз? Бес баламыз бар. Өмір сүріп жатырмыз бақытты. Қазір біз өмір бойы бірінші ойын деп жатырмыз. Әрең уговорила, жинаңдаршы, ойлаңызшы деп. Бірақ бұл өзіміз үшін ғана şey ғана. Сұлу, бақытты, ақылды деп есептейік, соны жазасыңдар. Міне. Көрсетпеңдер. Өзім жазып қояйыншы. Қай баламды жақсы жаман деп айтамын. Пападан бастайық, ja? Бірақ эмоция ештеңе көрсетпейміз, потому что қалғандары не істейді. Мен емес екенде ренжіп қалады. Честно, ойна. Қарасақ не болады? Қарауға болмайды. Болмайды, қарауға болмайды. Нет, көрсек сол фотоны. Іште эмоцияны көрсетпейсің. Сол фотоны көрсек не болады? Да, көздерім жұмдар, честно. Кімнің ойынан шығып жатыр? Дұрыстап ашық қара. Қарадың ба? Дұрыстап қарасайшы жақында. Қарадым. Жинайын сені. Қара көрсен қара. Кім бар? Кім бар? Белсенді бүгінгі осы қалалық отбасылар арасындағы кім сұлу және кім мықты деген байқауда өте жақсы үлес қосқан үшін, өте сондай белсенді қатысқан үшін көрермендер көзайымына ие болған Айару Тұрсынбек қызы. Біліп тұрса да білмегендей болып отырған, күліп тұрса да күлмегендей болып отырған өз сұлу, өз ақылды Айым Тұрсынбек қызына. Атын жазбаса да ойдан шығарып бірдеңе ауыстырып, атын жазбай, бірақ соңында өзінің тәтесін таңдаған. Шын жүрегімен таңдаған. Мен берем тәте. Шын жүректен атты номинациясын жеңіп алған Райымбек Тұрсынбек. Екеуі бірге тұрады, екеуі бірге жатады, екеуі бірге мектепке барады, екеуі бірге қайтады. Кім сұлу, кім мықты дегенде Нұриман үшін әрқашан Айару. Өзінің әрқашан сондай преданный екенін білдірген Нұриман. Арамызда бүгінгі осы байқауымызды халықаралық қылып отырған, сонау Дубайдан келіп отырған әдемі Тұрсынбек қызына да әрине Дубайдан келгендерге 10 мың теңге ақша шығарып дей тұрғанмен біздің бюджет осындай. Және де мен секілді білмей отырған, ашқан кезде өзін көріп таңғалған, көргенде де от души күліп, шын көңілмен атты номинацияны жеңіп алған Жібек. Мен краймик көрсеңші. Рахмет, көп. Бұны мен 5-5-тен Назыммен Менің қалдымда ақша бітті, мен кеттім. Және де осы байқауды керемет қылып